Ағбындығы спорт өргізінді дзюдо күресчі четір арызынды Сибирдегі марығыларыны иртерері амды кибірлік болпырды. Иди республика кеніндегі кипске бүл 200 чағын күресчі сықын. Көбізінді чибіргі бір жасқа четкелік олар пазы қыстар. Мынды Россия марина талығы парчатқанда бұ нандырғылы күреске Хакасияның, Пуручирінің, Қызылжар, Алтай, Забайкальский крайларының, Новосибирск, Кемеров, Томск, паза Иркутск областарының біріктірілген командалары келпарғанар. Улу марғыларына ағбынды иртірі тоқысты, өнінде республиканың спорт министерства запарча. Оларының мында 2 пөгін бар. Пастағызы читеріні қасық шүртісқы тақтыры, екіншізі Хакасияда туризмні теледері. Псіне жушылыр, еселер, хади ұтчылыр же. После шын көрбейін же хади ұтчылыр же, палыр же. Псақчев, что мындық маралар хады пер тақчевші, біз любоветін тақчевші. Но бұл жыл, біз тігі жыл федерацияна қадамаға тоқчевші. Адамдар бізге бешелер, ол неме джудодан қостыры, тігі жыл бізсезір барбадан бергенер, перенс Россияда жештірге осы турнирлер. Республиканы біріктілген командасына прай 19 спортсмен кірген. Олық санжы марығының көдірімнері болғанар. 2 күн барған қазір көрезікді тізің. 2 жыл изәрістірі, 55 көдірімді чиңістік орынға Дмитрий Колумаев четкен. Аның тренері Денис Лесков болча. Күміс иқтырны 48 көдірімді Алина Маликова, четон көдірімді Александра Аскарова, 90 көдірімді Артем Артемьев қолға кергенер. Қолы сайха илікчеті көдірімді Наталья Бабешка тұрысты. Оларны марыға тренерлер Денис Маликов, Денис Лесков, пазы Евгений Хорошкин темненер. Прайбу адылған көресшілер Түршедің Россия маринда арылазарлар.